Менің аты-жөнім Қуат Еженбек. Мен Шығыс Қазақстан облысының тумасымын. Мамандығым бойынша театртану. Біз жанұяда үш ағайындымыз. Үйдің еркесі де, серкесі де менмін. Менің анам тігінші болған мамандығы. Әкем болса менің өнерпаз болды. Ауылдың мәдениет үйінде істейтін. Ең алғашқы өлеңім туған жермен жаңағы әкеме арналды. Сол кезде анама маған болмай отырып дәптер сатып беріңізші деген, әлі күнге есімде 46 беттік дәптер сатып берген. Өзім жалғыз қиялдап орманға кіріп кететінмін. Сол сағынышымды жаңа әкеге деген, туған жерге деген махаббатымды дәптерге жазып, сол жерден өзім шабыт алып қиялданып қайтатынмын. Мен негізі ән күй сабағының мұғалімі болғым келген. Өйткені анам айтқан, бір жанұядан бір мұғалім болса ғой деп армандайтын. Сөйтіп Семей қаласындағы Мұқан Төлебаев атындағы музыкалық колледжге бардым. Қабылдау бөліміне барсам бір қызметкер отыр екен. Қандай мамандықтар бар дедім ол кісіге. Түрлі мамандықтарды ұсынды маған, ішінде педагог организатор деп тұр екен. Мен ойладым, педагог деген мұғалім. Менің ұғымымда солай болды. Әнкі мұғалім сабағынан бере аламын десем, ол кісі иә бере аласың дейді маған. Жарайды, онда бере алсам осында тапсырайын деп тапсырып, құжаттарымды грантқа оқуға түстім. Бір айдай бірақ өзім мамандығымды түсінген жоқпын. Өйткені сахнаға шығып маймыл бол дейді, шеге бол дейді. Содан бір күні Болат Еркінбекұлы деген тамаша ұстазым бар, сол кісіден сұрадым, мен қандай мамандықта жүрмін десем, сен режиссура мамандығында жүрсің деп, сөйтіп режиссураны бітірдім. Әкім келеді деген қойылымда сол жерде Әшірбек Сығайды көрдім ең алғаш рет. Ұстазым айтты, осы кісінің шәкірті бол, арманың жоқ болады деді. Дәл сол төртінші курс бітіргеннен кейін арман қуып елордаға келдім. Әшірбек ағаны көрген кезде өзіме келісті киімім де жоқ ол кезде. Келген кезде Әшірбек аға маған айтты, қайдан келдің? Мен осылай Семей қаласынан келдім. Бірден есіне түсірді, сен әлгі оңғарбайсың ба, сол кезде сотқар болып кеттің бе десем, тәп тәуір болып келіп тұр екенсің ғой деді. Бірақ киіміме қарады да, сенің жан жүрегің ұнап тұр маған, сенің көздерің мөлдіреп тұр екен ботадай, сенің сол жүрегің таза екен маған ұнап тұр, ертең жөнді киімдеріңді ки кел, мен сені оқуға қабылдайын деді. Мен екінші курста ертөстік деген пьеса жаздым. Бас қаланың қуыршақ театрында менің спектаклімнің сахналануы пьесамның. Бұл үлкен қуаныш. Оның үстіне жай адам емес, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі профессор Құралай Ешмұратова сахналады. Менің ол кезде қуанышымда шек болған жоқ. Мен осы уақытқа дейін Таңға жайып саяхат, Наурызбектің хикаясы, Жалқаудың айласы, Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына арналған Абай жарық сәуле деген қойылым жаздым. Биыл енді тәуелсіздіктің 30 жылдығы ғой. Осы 30 жылдыққа арнайы мен Көкжалдардың ұрпағы деген пьеса жазып жатырмын. Бұл жерде біз тәуелсіздігімізді дәріптейміз. Бірде мен Нотр-Дам де Пари шығармасын аударғам. Сол кезде таңға жоқ ноутбуктың үстіне ұйықтап кетсем, енді екі айдай аударасың, аударма деген оңай емес, жанымды жеп отырып аударғам. Түсіме Әшірбек аға кіреді. Ол кісі мені киық деп атайтын. Киық, сен неме жаза алмай отырсың? Түсімде сұрады, қалай жазамын десем, біз тобыр адамдар, біз қаңғыбас, өтінеміз саған қақпаңдаш, жалынамыз саған, оны Нотр-Дам кіргіз, кіргіз деп жаза салды. Атып тұрдым да бірден ана сөздерді ұмыт қалмау үшін қасымда парақ тұрған қаламмен соған жазып жазып құлақ қапты кисем, әуені тыңдасам музыкасы да ұйқасы да бәрі келіп тұр. Сонда мен ойлаймын, бір тылсым күш бар өмірде. Әшірбек аға өмірден өтсе де әлі күнге дейін өзінің шәкірттерімен бірге әлі күнге дейін біздің жанымызда жүр деп ойлаймын. Қазір өзімде әкемін, Алланың берген екі перзенті бар. Бір қызым бар, бір ұлым бар. Қызымның аты Айкөркем, ұлымның аты Бейімбет. Бейімбет Майлин менің негізі сүйікті жазушым. Алаштың азаматы болсын деп орындап қойғанбыз. Жан жарым жайлы бірақ нәрсе айта аламын. Ол кісіге ризамын. Ол кісі болмаса менің осындай шығармаларым бәлкім тумас па еді. Маған шабыт беретін, маған қайрат беретін өзімнің туған топырағым, туған елім, туған жерім. Осы орайда өзім жазған «Бабалардың үні бар» деген өлеңімнен өзімді оқып берейін. Домбыраның күмбірінде, тұлпарлардың дүбірінде бабалардың үні бар. Бүкіл болмыс тілегімде, түкті жұмыр жүрегімде жаңғыратын түрі бар.